Ассалаумағалейкум достар. Бүгінгі видеода мен сіздерге айна туралы айтатын боламын. Айна, былай қарағанда кейбір адамдарды қатты қорқытады. Неге екенін әлі ешкім білмейді. Айна туралы қорқынышты жағдайлар өте көп болғанын білеміз. Иә, шыны керек, әрбір адамның өзінің қорқынышы болады. Соны айнадан адам көре ме? Айнаға ұсақ қараса не болады деген сұрақтар туындайды. Ал сіз мысал ретінде алайық, қызық үшін айнаға ұзақ уақыт қарап көрдіңіз ба? Ұзақ қарағанда не байқалады деп ойлайсыз? Бұлай күндіз қарағанда адам қатты қорқады. Түнде қарағанда мүлдем қатты қорқынышты екенін білеміз. Сонымен айна неге барлық затты дәлме-дәл көрсетеді? Мүмкін айнаның артында бір әлем бар шығар, кім біледі? Өз ойларыңызды комментарийға жазып бөлісіп кетейік. Мен білмеген заттарды бәлкім сіздер білетін шығарсыздар. Айна туралы ақпараттар, деректер өте аз. Бірақ егер сіздер білсеңіздер, бөлісулеріңізді сұраймын.